Шығыс Қазақстанда көмір қоры жеткілікті. Қазір облыс бойынша 12,5 мың тонна қатты отын қоры бар. Бұл туралы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының орынбасары Нұрлан Рамазанов брифинг барысында мәлімдеді. Сондай-ақ маман көп пәтерлі тұрғын үйлерді басқарудың жаңа нысандарын енгізу мәселелерін қозғады. Ағымдағы жылдың 42-қазан айларында облыс бойынша қоймаларда көмірдің жетіспеушілігіне байланысты мәселе туындаған болатын. Оның басты себебі халықтың жаз айларында селқостық танытып, көмірді ертерек сатып алмауында, дейді энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының орынбасары Нұрлан Рамазанов. Айтуынша, мұнда туындаған тағы бір мәселе вагондардағы қатты отын нысандарға толықтай жеткізілмеуде. Осы жылдың шілде айынан бастап бүгінгі күнге дейін жеткізілмеу деңгейі 21% құрайды. Қазіргі кезде бұл жағдайды Шығыс Қазақстан облысы әкімдігі бақылауда ұстауда. Біз теміржол станциялары бойынша мониторинг жүргізіп, уақытылы тиеуді бақылауда ұстадық. Жылу көздеріне, көмір қоймаларына көмірді уақытылы жөңілту күн сайын бақыланады. Бүгінгі таңда 26 қарашадағы жағдай бойынша Өскеменде 3,5 мың тонна көмір бар. Жалпы облыс бойынша 12,5 мың тонна көмір қамтылған. Семей қаласында 5,5 мың, Аягөз қаласында 2,5 мың тонна көмір қоры бар. Яғни қоймаларда көмір жеткілікті және жағдай толықтай реттелген. Брифингте қозғалған тағы бір мәселе көп пәтерлі тұрғын үйлерді басқарудың жаңа нысандарын енгізу. 2021 жылғы 1 шілдедегі қабылданған заңға сәйкес пәтер иелері кооперативі таратылып, мүлік иелерінің ұйымы құрылуы тиіс. Ескі жүйеге сәйкес бір пәтер иелері кооперативі бірнеше үйге қарап, қай жерде жөндеу жүргізу керектігін, қай жерде жүргізбеу керектігін шешеді. Ал жаңа реформаға сәйкес бір үйге бір есеп жүргізіледі. На сегодняшний день перешли на новую форму управления. Бүгінгі таңда 2613 тұрғын үй басқарудың жаңа нысанына көшті. Бұл 57% құрайды. Атап айтқанда 61 мүлік иелерінің ұйымы, 2552 қарапайым қауымдастық. Өңірлер бойынша жұмыс жалпы жалғасуда. Бізде барлық деректер күн сайын мониторингтен өтіп, Easy Project бағдарламасына енгізіледі. Бұл құрылған жобалық кеңсе. Сондай-ақ ең төменгі шығындарды бекіту маңызды мәселе болып табылады. Яғни қалалар мен аудандардың жергілікті атқарушы органдары шығындардың ең төменгі мөлшерін бекітуі тиіс. Мұндай жағдайда пәтер иелерінің кооперативі қызметкерлері компания меңгерушілері болып қайта біліктіліктен өте алады. Егер пәтер иелері үй меңгерушісін сайлай алмаған жағдайда, біліктіліктен өткен пәтер иелерінің кооперативінің қызметкерлері көмекке келеді. Айолым Бақытқызы, Семей телеарнасы.